bir paket süt. Bir paket şırın. Yani elimizdeki kampanyalardan birinin bir paket akçasını satın alın. Акционер болу бір құты сүт сатып ала салғандай оңай деп ойлайсыз ба? Расымен де солай екен. Бірақ акцияның сүттен айырмасы оны қайта сатып жіберуге болады. Ассалаумағалейкум, назарларыңызда қаржы әлемінің қыр-сырын қарапайым тілмен жеткізетін халық сарапшысы бағдарламасы. Инвестор деп жиған терген ақшасын сақтап қана қоймай, оны еселей түсуді көксейтін адамды айтамыз. Әлбетте, ақшасының көбейгенін кім теріс көрсін? Ендеше инвестор болу үшін қандай қарекет жасауымыз керек? Оны өзіміздің халық сарапшыларынан сұрайық. Инвестор болу үшін не істеу керек? Ақшаң көп болу керек. Сосын? Енді менің ойымша, және оны арнайы оқу керек, егер күйіп кетпесін десеңіз. Что такое частный инвестор, да? Жалпы жеке инвестор дегеніміз не? Ол дегеніңіз қор нарығына өз еркімен келген адам. Ол қор нарығының, акцияның, облигацияның не екенін, олардың бір-бірінен қандай айырмашылығы барын біледі. Кем дегенде негізгі білімі болуы тиіс. Базалық білімді ғаламтордан, түрлі әдебиеттерден алуға болады. Оның үстіне Ресейдің, Американың трейдерлері өткізген семинарлар да жетіп артылады. Қысқасы, білім алатын көздер баршылық. Әлбетте, бұнда келгесін қолыңда бос ақшаң болуы тиіс. Қаржылық білімі бар адам оның не екенін жақсы біледі. Бос ақша дегеніміз алдағы жарты жылда, бір жылда қажетіңе жаратыла қоймайтын басы артық ақша. Біздің қор нарығында саудаңды шамамен 1000 доллардан бастау керек. Бір затты сатып алу үшін мен алдымен оның қанша тұратын білуім керек қой. Оның бағасы қалай өзгеруі мүмкін дегендей. Мысалы, көктемде жаңа шыққан картоп күзгі өнімнен әлдеқайда қымбат болады емес пе? Ал акцияның құны қалай өзгеретінін мен қайдан білемін? Құнды қағаздар туралы ақпараттарды қайдан алуға болатынын білесіз бе? Меніңше, арнайы телеарналардан білуге болады. Сол жерде ылғи металдың, мұнайдың, түрлі құнды қағаздардың бағаларын көрсетіп жатты. Солар арқылы білуге болады деп ойлаймын. Баға белгілеуден де өзге ақпарат көп. Негізгі ақпарат әлбетте ол графикалар. Өйткені графикалар биржа саудасының жүрегі деп есептеледі. Сараптаудың арнайы түрі бар. Ол техникалық сарап деп аталады. Біз бағаның мөлшердің графикасын сараптай отырып, инвестицияға қатысты шешім қабылдаймыз. Графикадан өзге компания туралы да мағлұматтарды, яғни оның қаржылық көрсеткіштері, оның бизнесі, қызметі, келешегі, менеджменті дегендей мағлұматтардан хабардар болу керек. Міне, сараптаудың осы бөлігі іргелі талдау деп аталады. Себебі бұл жағдайда инвестор бағаның графикасын ғана емес, компанияның қаржылық-экономикалық жалпы бағыт-бағдарын зерттейді. Ал негізгі элементтер бағаның белгіленуі, графикалар және компанияның қаржылық көрсеткіші. Финансовый показатель самой компании. Не деген қиын шаруа, жағдайды алдын ала болжап, соған лайық әрекет жасап, құнды қағазды мысалы мына кезде сатып алып, ал мына уақытта сатып жіберу дегенді жалпы түсіну мүмкін бе? Қор нарығында жұмыс істеуді қайдан үйреніп білсе болады? Меніңше экономикалық жоғары оқу орындарында болатын шығар деп, білуге болатын шығар деп ойлаймын. Обучаться можно по-разному. Әртүрлі жолмен оқып үйренуге болады. Қазір ғаламторда да, дүкендерде де әдебиет мол. Егер адам негізгі теорияларын түсінем деп талпынса, оның түк қиындығы жоқ. Бір-екі кітабын сатып ал да, қажетті мағлұматыңды ал. Бірақ бір мәселе бар. Ол қандай дейсіз ғой? Жалпы биржа саудасында ғана емес, кез келген салада теорияның іс жүзіндегі шаруадан айтарлықтай айырмасы бар. Былайша айтқанда, іс жүзінде кез келген істің қыр-сыры көп. Сондықтан биржа саудасымен айналсам деген адам, оған менің ойымша іс жүзінде көбірек дайындалған абзал. Жалпы қор нарығы дегеніміз не? Ол қашан пайда болды? Ол туралы келесі айдарымыздан білеміз. Қор нарығы дегеніміз не? Және оның рөлі қандай? Бұл жөнінде сауалдың негіз айдарында кеңінен талқылайық. Қазіргі қор нарығының түп негізі
13-14 ғасырларда пайда болған вексель жәрменкесі. Вексель дегеніміз құнды қағаз. Ол борышкердің алған соманы осы құнды қағаздың иесіне қайтарып беруінің кепілі. Ал қор нарығы және алғашқы биржалар негізінде 16 ғасырда Голландия елінде пайда болды. Олардың пайда болуына сол кезде құрыла бастаған акционерлік қоғамдардың мұрындық болғанын да айта кеткен жөн. Расцвет, будем говорить, биржевого. Шындығына келетін болсақ, биржалық іс акционерлік қоғамдар көбейген соң ғана ілгерілет. Ол 19-шы ғасырдың екінші жартысы болатын. Оған дейінде болғанын жасырмаймыз, бірақ тиісті деңгейде емес еді. Ал енді тарихқа көз салсақ, 19-шы ғасырда акционерлік қоғамдардың көбеюімен биржалық шаруаның да тасы өрге домалады. Осылайша листингке сай тиісті биржаларда жаңағы қоғамдардың, яғни компаниялардың акциялары саудаға түсе бастады. Міне, осыдан кейін өзге тұстар да дами жөнеледі. Алғашқы кәсіби қор биржасы 1773 жылы Англияда пайда болған. Ол кезде Лондон брокерлері кездесу үшін кофехананың бір бөлмесін жалдап, сол бөлмені Stock Exchange, немесе қор биржасы деп атаған. Оған мүше болу шектелмеген. Кез келген адам күніне 6 пенс төлеп қатыса беретін. Американың қор биржасы да 20 жыл кейін дәл осындай кофеханадан бастау алған. Старейшая биржа, конечно, одна из старейших. Жалпы ең көне биржа болып, Амстердам биржасы есептеледі. Евронекстің құрамына еніп кеткенше, оның тарихы шамамен 400 жылға жететін. Париж биржасына келетін болсақ, ол әрине 19-шы ғасырдың басында ресми тіркелді. Ұмытпасам, 1802 жылы. Ал оның қазір біз білетін ғимараты 1826 жылдар салынған. Сөйтіп біз 1827 жылдан бері осы ғимаратты жақсы білеміз. Мен не үшін Париж биржасы туралы айтып отырмын? Себебі бұл өзінің аумағы бойынша Еуропадағы екінші орындағы биржа. 27 года вот это здание мы и видим. Қазақстанда Казахстан Stock Exchange, немесе қысқартылған атауы КАСЭ жұмыс істейді. Бұл қор биржасы республикамыздың ұлттық банкі және 23 отандық коммерциялық банктің бастамасымен 1993 жылы қарашаның 17-сі күні құрылды. Главное, что Касе, конечно, на месте. Ең бастысы, касе бір межеде тұрып қалған жоқ. Ол жерде саудаға оқып үйрету орны бар. Қаласаңыз, жаттығып көруге болады. Ал осы платформаның қандай пайдасы бар? Мәселен, биржаға арнайы барып, акция сатып алып, әуре болмайсыз. Ол операцияларды осы платформа арқылы орындай берсеңіз болады. Сатып алған немесе сатып алатын акцияларыңыздың, шотыңыздың жағдайы туралы мәлімет осында тұрады. Міне, ақпараттан хабардар болсаңыз, құр бекер шапқылап, уақытыңызды зая кетірмейсіз. Бұл осы заманның талабы деп түсінуіміз керек. Қазір барлық заттың бағасы биржада айқындалады. Мейлі ол тұз, қант, мақта, ет болсын. Тіпті компанияның құны мен валюта бағамы да осы жерде белгіленеді. Сонымен Қазақстанда өзіңді инвестор ретінде байқап көретін қор биржасы бар екен. Анығын айтқанда инвестор болу үшін көп нәрсенің қажеті жоқ. Брокер мен инвестиция салатын нысан таңдасаңыз жеткілікті. Иә, теориясы түсінікті болды. Енді халықтық маркетинг айдарынан біраз ақыл кеңестер тыңдайық. Алексей Дементьев өзінің трейдер немесе жеке инвестор екенін мақтанышпен айтады. Бұл жігіт жарты жылдан бері ақшасын қор биржасында түрлі қаржылық құралдарға салып келеді. Нәтижесі жаман емес. За время на бирже? Биржада жүргелі жұмысын бір күнде аяқтайтын мен сияқты трейдерлердің барын, сондай-ақ орташа мерзімге жұмыс істейтін трейдерлердің барын байқадым. Олар акцияның белгілі бір мөлшерін сатып алады да, өздеріне портфель ашып, біз сияқты бір күннің ішінде емес, жарты жыл, бір жылға дейін саудалайды. Формируют. Бастауыш инвесторларға біздің халықтық маркетологымыз шығынды алып қалмас үшін белгілі бір ортақ ережеге бағынуға ақыл береді. Одна из ошибок начинающих. Жаңа бастаған инвесторлардың ең бір өрескел қателігі сол, олар компанияны зерттеп білмей жатып, бар ақшасына соның акциясын сатып ала салады. Сосын әлгі акциялардың бағасы төмендеп кетсе болды, инвестор жанұшырып акцияларды жылдам сатуға тырысады. Алған бағасынан арзан сатқасын шығындалмағандығы айтсын. Қор биржасында есілдердің ақшаға ауса жақсылық қапармайды, дейді Алексей. Миллион асаймын деп жер сипап қалуы мүмкін. Нету успешных трейдеров или нет? Трейдерлерді жолы болғыш немесе қырсық шалған деп бөлуге болмайды. Олардың ережеге бағынатын және оған ат үсті қарайтындар болады.
түшүнүп тилек айтатын болсак, көп пайдага кенеле калам деп, сараңдыкка салынбай, мамилени дер кезинде жасасып, кажетти убактында доогара коюу керек. Акциялар мен облигациялар дегенimiz тийисти акпаратсыз кылы көктүгүн жайгана каржылык курал. Алексейдин айтуунча, биржада түрлү кымды кагаздын болганы менен онун барлыгы табыс акеле бермейт экен. Мындай жумушпен айналышканда элемдеги экономикалык саясий акыбалга да назар аударуу керек, себеби нарык осы аталган жагдайлардын айнасы. Халыктык маркетологтун айтуунча, кымды кагаз нарыгында тәуекел үнөмү болатынын унутпаган абзал. Мындагы басты кагыйда куралыңыздын табысы канчалыкты көп болса, капиталыңыздан айрылып калуу коопу да соншалыкты басым. Инвестор болуу соншалыкты кыйын эмес экен. Былайша айтканда, жол эрежеси сынды ыңгайлы әрі қауіпсіз болу үшін қойылған талаптарды орындасаңыз болғаны. Қаржы әлемінде анау айтқандай күрделі еш нәрсе жоқ. Халық сарапшысын тамашалап, осы сөзімізге көз жеткізсеңіздер болады. Қазір биржаға ғаламтор арқылы кіру сөз емес. Ендеше интернет форум айдарына да біраз сауалдар келіп түскен шығар. Олай болса, сұрақтармен танысайық. Халық сарапшысының интернеттегі бөліміне Шолпан деген ханым мынадай сұрақ жіберіпті. Жинақты әртүрлі себепте сақтау керек. Табыс 150 мың теңгеден аспайтын есепке алғанда нарыққа кіру үшін акцияларға, облигацияларға, пайлық инвестициялық қорларға, алтынға шектеуі қандай? Если ваша доходность не превышает 150 тысяч. Егер табысыңыз 150 мың теңгеден аспаса, онда акция, облигация және фьючерстерді алтынға сатып алудың пайдасы жоқ. Себебі аталған құнды қағаздар өте қымбат, оған қаржыңыз жетпейді. Ал пайлық қорлары менің білуімше 150 мыңнан емес, 5 мың доллардан басталады. Олардың да өздерінің ережесі бар және бұрын ұсақ саудамен айналысып көрмеген. Енді Ұлттық банктың ақпараттық алаңындағы Профинанс кезет форумына жіберген Русланның сұрағына көз салайық. Ол ғаламтор арқылы биржаның саудасын жасау үшін қалай жаттықсам екен депті. Кафенің сайтында оқытатын бейнеролик пен жаттықтыратын бағдарлама бар. Оны компьютеріңізге жүктеп, айналысып көрсеңіз болады. Егер сізде ақша туралы және ақшаға қатысты мәселені бізбен бірге талқылағыңыз келсе, ойларыңызды Ұлттық банктың ақпараттық алаңындағы Профинанс кезет форумына, әлеуметтік желідегі халық сарапшысы бөліміне кіріп, Press National Bank кезет электронды адресіне жіберсеңіздер де болады. Сондай-ақ сауалдарыңыз бен ұсыныстарыңызды экранда көріп тұрған телефон нөмірлеріне қоңырау шалып айтсаңыздар да болады. Бүгін біз инвестор болу үшін не істеу керектігі туралы білдік. Инвестор болу үшін міндетті түрде сауда алаңын таңдап алу керек. Елімізде ондай алаңның ең ірісі КАСЕ, Қазақстан қор биржасы. Инвестиция салуды жоспарлағанда мол табыс табу үшін тәуекелге де бел буу керектігін ескерген жөн. Сосын брокер таңдау керек. Хабарымыздың соңында мынадай бір қызықты фактын айта кетейік. Нью-Йорктың қор биржасы Америка капитализмінің ілгер жылжуында маңызды рөл атқарды. Дәл сол жерде Вандербильт, Морган, Гарриман, Рокфеллер сынды қаржылық магнаттардың империясы құрылған болатын. Сіздер халық сарапшысы бағдарламасын тамашаладыңыздар. Өздеріңізбен болған Досан Қызайбекұлы. Алдағы аптада амандықпен жүздескенше. Және әмияндарыңыз ортаймасын ағайын.